Барлықтарыңызға сәлем, менің құрметті тыңдармандарым. Әңгіме ұнаса лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Әйелім мен бажамның төсекстес болып жатқанының үстінен түстім. Төреғали ажырасып кетіпті дегенге алғашында сенбеген едім. Өйткені 2 баласы бар, тату-тәтті отбасы еді. Төкеңнің өзі де, әйелі Маржан да сыйласымға жақсы жандар. Аға деп сызылып тұрады. Негізі төкеңдей құдайы көршім болғанына разы едім. Амал қанша, олардың ажырасқаны рас болып шықты. Шымғала асып кеткен соң, отбасымды алып Бурабайға 1 апта демалып келіп едім. Алдымнан осындай өсек шықты. Жалпы жақсылықтан бұрын жамандықты алдымен дуылдата айтатын халықпыз ғой. Үйге келіп, шешініп, шайға отырғанымыз сол еді. Көршілеріміз бірінен кейін бірі сәлем берген болып келіп, төкеңнің ажырасқанын сүйінші сұрағандай қылып жар салды. Сенгім келмеген, бірақ ақиқаты сол екен. Арада 1 күн өткен соң, төкеңнің өзі келді. Алдымен Бурабай қалай екен? Қалай демалдыңыздар? Деп хал-жай сұрасқаннан кейін, жағдайды естіп жатқан шығарсыздар. Солай болып қалды. Деп күрсініп төмен қарады. Естуін естідік, бірақ өз аузыңнан естіген басқа не боп қалды? Өзгеге үлгі болатындай отбасы едіңдер ғой, дедім. Әйелім бажамның ашынасы болып шықты. Әйел деген қойныңда жатқан сүр жылан, байқамасаң шағып алады деп бекер айтпайды екен. Әйелім нағыз сүр жылан болып шықты, деп әңгімесін бастады төкең. Әйелім бажамның ашынасы болып шықты. Үстінен түстім. Ұстап алдым, жағдай осы. Ондай әйелмен қалай өмір сүруге болады? Сіңілісі үйленіп, тойға барып келген соң, әйелім кәдімгідей өзгерді. Сіңілісінің күйеуі, яғни бажам жайлы жиі айтатын болды. Қандай көрікті жігіт, қандай іскер, сіңілімнің бағы бар, деген сияқты әңгімені жиі көңірсітіп отыратын. Бажам Қызылорданың тумасы. Шымқаламен 2 орта алыс емес. Әйелім, сіңілім айтып қалыпты, бүйтіп қалыпты деп Қызылордаға жиі баратын болды. Одан көңіліме ешқандай күдік келген жоқ. Сөйтіп жүріп жаттық. Бажам да түрлі сылтау айтып Шымкентке жиі келгіштеді. Кейде қонақ үйге қонып, апталап жатып қалады. Тірлік жасап жатқан бала ғой, деп ішімнен ойлап қоямын. Бажам келген кезде әйелім гүл-гүл жайнап кетеді. Маған пісірмейтін тамағын пісіріп, ішіп отыр, алып отыр, деп ішіне түсіп кете жаздайды. Бажамды әйелім қатты сыйлайды деп, мен ішімнен риза болып жүретінмін. Сөйтсем, ойлары басқа екен ғой. Мен жұмыстың адамымын. Таңертең кетіп, кешке бірақ келемін. Келсем бажам керіліп, диванда теледидар көріп жатады. Әйелім болса, айналсоқтап, соның жанында жүреді. Бір күні, күннің ыстығы өтіп кетті ме, басым ауырып болмаған соң, жұмыстан сұранып, түс әлетінде үйге қайттым. 2 балам жазғы лагерьде. Үйде бажам мен әйелім қалған. Үйге келіп, есікті тартсам, жабық тұр. Әйелім бір жаққа, бажам болса өз тірлігімен кеткен болды ғой деген ойда, есікті өз кілтіммен ақырын ашып, үйге кіргенім сол еді. Жатын бөлме жақтан бір қарбалас басталып кетті. Аяғымды шешпестен жатын бөлмеге ұмтылдым. Көзім шығып кете жаздады. Тыр жалаңаш әйелім, халатын үстіне кие алмай әлек. Ал бажам сейсепті беліне орап, төсектен тұрып келе жатыр. Шамасы екеуі де аяқ асты, мен келеді деп ойламаса керек. Осылайша әйелім мен бажамды төсекте жатқан жерлерінен ұстадым. Мұндай опасыздық бола ма? Бажа емес, арамза екенсің. Ақ төсегімді ойрандадың. Қатынымды арба бастың алдың деп, бетіне түкіріп, тыр жалаңаш қалпында тепкілеп, үйден қуып шықтым. Салдақы осы екен ғой. Сенің Қызылордаға жиі барқыштап кеткенің. Ана ержетіп қалған 2 балаңнан ұялсаң етті. Енді туғандарыңның, ана сіңіліңнің бетіне қалай қарайсың? Деп айғайға бастым. Шуды естіген көршілер жүгіріп келіп ажыратты. Менде кінә жоқ. Ана бажаң мені арбап алдап, астына салған. Басымды алдап арбап тастады. Білмеймін. Оның айтқанына көніп, деген істей беретін күйге түстім. Оның ойнасы болып қалғанымды қалай білмей қалдым. Енді оны үйге жолатпа, кешір мені Төлеш, кешірші деп жылап, әйелім аяғыма оралды. Бірақ кешіре алмадым. Бәлкім бөтен бір еркекпен жатып ұсталса, бір сәттік сезімнің құрбаны болған шығар деп кешірер ме едім. Бірақ бұл менің бажамның ашынасына айналып тұр ғой. Қалай кешірем? Ал бажам болса, үйге келіп араласып, дәм татып тұрып, осындай опасыздық жасап отыр. Ол екеуін кешіруге бола ма? Жоқ, 2 баламды әкеммен қаламыз деді. Әйелімді қуып жібердім. Жүрсін енді қара бет болып.
Жаным деген адал жарым. Әйелімнің істегені мынау. 2 аяқты да бажа тату деп жатушы еді. Сөйткен бажамның жасағаны анау. Енді кімге сенерімді білмей қалдым. Жағдай осы, аға, деп әңгімесін аяқтады Төкең. Мен үндемедім. Тек Төкеңнің айтқанын жөн деп қостай бердім. Оқырмандар, сіздердің бұған не дейсіздер? Әйелдікі түсінікті, жылы сөзге арбалып түсініп қалған шығар. Ал бажаның иттік жасағаны дұрыс па?